Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 10-шы республикалық пәндік олимпиаданың ашылуы өтті. Менеджмент және маркетинг, мемлекеттік жергілікті басқару мамандықтары бойынша өтіп жатқан сайысқа еліміздің әр өңірінен жоғарғы оқу орындарындағы білімгерлер қатысуда. Біздің олимпиадаға ілкі қатысқанда мынау 3 турдан өтеді. Алғашқы кезде 60-тан аса біздің республиканың әр жердегі үлкен-үлкен жоғарғы оқу орындарынан қатысты. Олимпианың негізгі мақсаты бұл қатысу. Сол қатысуда өзінің еңбегі мен білімін болашағын көрсету. Біздің жастар нағыз еңбек сүйгіш. Сондықтан бүгінгі олимпиада ертең қайтып барған өздерінің вуздарына, ана бірінші екінші турадан өткен жастарға үлкен бұл локомотив. Салтанатты түрде ашылған шара университет профессорларының ақ тілегімен басталды. Бәрімізге белгілі, инновациялар қазір кез келген мемлекеттің дамуының негізгі фактор болып отыр. Сондықтан да біз үшін, біздің мемлекет үшін бұл маңызды шара, өйткені ақыл жастан деп айтады. Бізде Қазақта студенттердің инновациялық идеялары өте көп. Бізде бакалавриат мамандығында 4 мамандық бойынша дайындаймыз. Маркетинг, менеджмент, логистика, мемлекеттік және жергілікті басқару. Сонымен қатар бізде магистратура деңгейінде онда тағы да 1-2 мамандық қосылады. Жаңағы айтқан мамандықтарға инновациялық менеджмент, жобаларды басқару және докторантура 3-ші деңгей бойынша дайындаймыз және MBA программасы бойынша дайындаймыз. Бұл олимпиаданың негізгі мақсаты жастарды инновациялық тұрғыда дамуға бағыттау. Өткізіліп отырған сайыс бірнеше талап ережелерден тұрады. Бірінші тур өздерін таныстырумен өтсе, екінші тапсырма олар өздерінің цифрлық экономикаға байланысты идеялары мен жобаларын қорғайды. Бұл бастамалар өте барлық компанияларға ыңғайлы, әрі де көптеген ұйымдағы басқарушыларға ескі дәстүрмен жүретін компанияларға күшті басқарудың стилі болып саналатыны анық. Бұл олимпиаданың барысында тек қана жаңа инновациялық идеялар ғана емес, республика көлеміндегі барлық университеттердің бір араларындағы достық, танысу, сонымен қатар олардың бір-бірімен өте жақсы қарым-қатынаста болуына үлкен септігін тигізеді. Қазақстанның 14 аймағынан келген студенттердің білімін бағамдап, бал қоятында білігі мен білімі жетік профессорлар. Жыл сайын өткізілетін шараға биыл LG компаниясы мен жастар саясатын дамытудың мемлекеттік қоры демеушілік көрсетіп отыр. Білім қуған жастар үшін осындай олимпиадалардың жиі ұйымдастырылып тұрғаны маңызды. Сыннан өткен әрбір жоба Қазақстанның өркендеуіне үлкен үлесін қоспақ. Әлем алудағы құлшыныстарын еңбекпен ұштастырсақ деген жас дарындардың алға қойған мақсаттары айқын, қадамдары нық. Медет Жұмабаев, Аслер Жұмадуллаев, Асыл Арна,